Саламатсызбы? Эгер сиз биздин каналга жаңадан кирсеңиз, жазылыңыз және лайк басууду унутпаңыз. Алла ыраазы болсун. Әлеуметтік желіде жұлдызды жұп Тоқтар Серіков пен Бейбіт Сейдуалиеваның жол апатынан қайтыс болғаны туралы жалған ақпарат тараған. Бұл мәліметті Бейбіт Сейдуалиева Instagram парақшасында бөлісіп, пікір қалдырды деп жазады Каз Неркиз. Кіру. Шоу бизнес. Желіде Тоқтар мен Бейбіттің қайтыс болғаны туралы жалған ақпарат тарады. Опубликовано. 26 қаңтар 2023, 11:18. Тоқтар Серіков пен Бейбіт Сейдуалиева, фото, Instagram, контактор Бейбіт. Әлеуметтік желіде жұлдызды жұп Тоқтар Серіков пен Бейбіт Сейдуалиеваның жол апатынан қайтыс болғаны туралы жалған ақпарат тараған. Бұл мәліметті Бейбіт Сейдуалиева Instagram парақшасында бөлісіп, пікір қалдырды деп жазады Каз Неркиз. Әнші желіде бөліскен ақпаратта жұлдызды жұптың суретімен 7 минут бұрын екі адам қайтыс болды. Тоқтар Серіков жол апатынан қайтыс болды деген жазба жазылған. Осы ақпаратты парақшасында бөліскен Бейбіт Сейдуалиева «Алла сақтасын. Не сұмдық мынау» деп жазды. Естеріңізге сала кетейік, осыған дейін Тоқтар Серіков 15 жыл отасқан жұбайы Бейбітті көрмей қалса, әлі күнге іздеп тұратынын айтқан болатын. Менің де, Бейбіттің де бойында бар қасиет, бір-бірімізді көрмесек тұра алмаймыз. Бұл кісі шайымды құйып бермесе, қолынан ыстық тамақ ішпесем қатты іздеймін. Мүмкін қатты бауыр басып қалған шығармыз. Табиғатымда қатынжандылық жоқ. Бірақ бұл кісі шайымды жақсылап беру керек екенін, басымнан сипау керек екенін біледі, деді Тоқтар Серіков.